Тыныштықтың қадірін от кешкен, соғыс көрген сарбаздан сұра деген. Бүгін генерал-лейтенант Абай Тасболатов Еуразия ұлттық университетінің студенттерімен кездесіп, бүгінгі бейбіт ғұмыр жайында әңгіме өрбітті. Ол шаңырағы шайқалған талай елде болғанын сөз етті. Бұл мемлекеттердің жұрты бір-бірін түсінуден қалып еді. Соңы осындай анархияға алып келді. Мұндай сценарийдің қайталанбасы үшін жастар өзгенің пікіріне тоқтауды, бірін-бірі сыйлауды үйрену керек. Тыныштықтың кілті өзара ымырада деген кеңес айтты. Студенттермен кездесу өткізіп жатырмыз. Осы жуырдағы болатын 21-ші сессиясы ассамблеямыздың бір ең бір уникальный институт дейміз. Неге десеңіз, әрбір халық біздің өзі Қазақстанымызда тұрған осы тұтастығын, жақсылығын ойлайтын ең басты мәселе содан ғой. Соған байланысты бүгінгі мына патриоттық сезім, оның тәрбиесі қалай, оның жолы қалай, оның бағыты қалай деген сондай тақырыппен мен келіп отырмын.